Мен Саржас кәсіптік техникалық колледжінің арнайы пән оқытушысы Алжанбек Ақбота. «Кітап оқыған пайдалы, кітап оқымасаң зиянды» тақырыбы аясында Беркін Әкебаевтың «Нарынқол өңірінің тарихы» атты кітапты оқып шықтым. Бұл кітапта Нарынқол өңірінің сонау үйсін заманынан бастап бүгінгі күнге дейінгі тарихы баяндалады. Нарынқол бұл табиғатымен, тума талантты тұлғаларымен танымал өлке. Кітап қоғамтанушыларға, оқытушыларға, сонымен қатар Нарынқол өңірінің тарихына қызығушылықпен қарайтын барша оқырман қауымға арналады. Сіздерді кітап оқуға шақырамын. Мен Саржас кәсіптік техникалық колледжінің бірінші курс білім алушысы Жұмаш Мейірбек. Менің сіздерге ұсынып отқан кітабым Жақыпжан Нұрғожаевтың «Кең дүние, төсіңді аш, мен келемін». Бұл кітап қазақтың ақиық ақыны Мұқағали Мақатаевтың өмірі мен шығармашылығына байланысты. «Кітап оқысаң пайдалы, кітап оқымасаң зиянды» тақырып аясында білім алушыларды кітап оқуға шақырамын.